Атырауда балық өнеркәсібі басқармасы құрылады. Жаңа мемлекеттік орган балық шаруашылығы саласын дамыту мәселелерімен айналысады. Бұл туралы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы президиумының төрағасы Тимур Құлбаевтың қатысуымен өткен жұмыс кеңесінің барысында Атырау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев мәлімдеді. Өңір басшысының айтуынша, бүгінгі күні құқық қорғау және қадағалау органдарының, ауыл шаруашылығы министрлігінің, сондай-ақ жергілікті атқарушы органдардың бірлескен жұмысының арқасында Атырау облысында заңсыз балық аулау және балық өнімінің айналымы түбімен жойылды деп сеніммен айтуға болады. Учитывая, что действительно Атырауская область имеет... Жақын күндері біз балықты тек заңда дәтіспен ғана аулауға қол жеткізетін боламыз. Қазіргі уақытта кәсіпкерлеріміз жоғары қосылған құнды өнім алу үшін балықты терең қайта өңдеуді енгізу бағытында жұмыстануда. Бізде балық аулаумен және қайта өңдеумен айналысатын 19 табиғат пайдаланушының біреуінің ғана еврокоды бар. Бұл Амангелді өнеркәсіптік кооперативі. Тағы бір жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жақында еврокод алғалы отыр. Және балық өнімін шетелге экспорттай алады. Бізде кәсіпкерлерге қолдау көрсету, экспортталатын өнім санын ұлғайту жоспарымызда бар. Балық өнімін қайта өңдеу және өндіру процесі тікелей кәсіпкерлердің өзімен жергілікті жерде жүргізілуі мүмкін. Содан кейін Атырауда жасалған деген маркасы бар дайын өнімді шетелдік нарыққа экспорттауға болады. Қазір Атырау облысы өзін картоппен 40%-ға және көкөніс жемішелек бақша дақылдарымен 80-90%-ға толық қамтамасыз етіп отыр. Тағы бір шағымды жаңалық, облыста 8,5 мың гектар егістіктің 2,5 мың гектарында тамшылатып суару әдісі қолданылады.